Ассалаумағалейкум баршаңызға. Бүгін мен өзімнің бастап жүрген Омаркет порталындағы бизнесімнің қалай жасалып жатқанын толыққанды көрсететін боламын. Бұл жерде бүгін бізге заказ келіп тұр. Сол заказды қалай қабылдау керек, сол туралы айтатын боламын. Ол үшін біз Google Chrome'ға кіріп, осы жерден біз Омаркет деп тереміз. Сол кезде бірінші шыққан батырманы басамыз. Енді бізде дайын тұр уже Омаркеттікі, сондықтан осыған басамын. Мінекей, осы алғашқы бетке кіреді. Бұл жерде енді заказ келген келмегенін бізге SMS арқылы келеді телефонға, Омаркетке тіркелгенде, немесе осы жерде міне заказ бөліміндегі новый заказ дегенге кіреміз. Осы жерде мінекей новый заказ бізге келіп тұр. Негізі заказ 3-ақ сағатқа келеді, бірақ сіз Омаркетке тіркелген кезде жаңағыдай филиал тіркеген кезде филиалдың қаншадан қаншаға дейін жұмыс жасайтынын көрсетесіз, немесе Омаркеттің өзі сағат кешкі 6-дан таңғы 9 аралығында жұмыс істейді, яғни 9-дан 6-ға дейін жұмыс істейді. Егер кешкі 5-те келетін болса, уже 3 сағат болу керек болатын болса, 6-ға дейін 1 сағат өтеді. Ары қарай түнімен ол заказ тұрады. Ары қарай 9-дан 10-ға дейін, 11-ге дейін 2 сағат болады сізде. Ал жалпы күндіз келіп қалатын болса, онда ровно 3 сағат беріледі. Егер пятница күні кешкісін келіп қалатын болса, онда понедельникке дейін сіздің қабылдауға уақытыңыз бар. Жалпы жұмыс күні ғана қабылдай аласыз. Жұмыс күніне дейін уақыт беріледі. Сол уақытта қабылдауға болады. Негізі 3 сағат. Енді міне бізге келіп тұр. Мына жерде заказ. Сумма без НДС дейтін 70 мыңға келіп тұр. Собственная доставка. Адрес доставки көріліп тұр. Срок поставки тоже көріліп тұр. Енді осы жерге кіреміз. Жаңағы көк сілтемені басамыз. Бұл жерде бізге мінекей мынандай обогреватель гифель деген соған заявка түсіп тұр. Жалпы заказчиктің плановый суммасы 80.357-де 14 болған. Бірақ бізде өзіміз товар тіркеген кезде оның суммасын 35 теңге деп тіркегенбіз біреуіне. Ал бізге міне мына жерде количествосы көрсетіліп тұр, екеуі керек деп тұр. Екеуі жалпы бізде 70 мың болады. Одан кейін бұл жерде енді Омаркеттің өзінің ұстайтын пайызы бар. Оны біз мына жерден көруімізге болады. Міне комиссия деп тұр, 3325 теңге. Жалпы суммадан міне подробнен басатын болсақ, 4,75% ұсталып тұр деген сөз. Ары қарай бізде енді осы пайызды төлеп, біз осы заказды қабылдайтын боламыз. Мына жерден толық қарап алуға болады. Мінекей біздің заказчиктің несі, адресі, юридический адрес, мына жерде кішкене қате кеткен, негізі Қарағанды болып тұр. Міне мына жерден де көруге болады, Карагандинская области деп тұр. Улица көрсетіліп тұр, дом көрсетіліп тұр. Мына номер, осы заказчиктің номері. Звондап сөйлесуге болады. Енді ары қарай бізде бұл жерде негізі собственная доставка болып тұр, сондықтан сол бойынша қабылдай беремін. Ал енді бұны біз қалай қабылдаймыз? Ол үшін біз мына комиссияны төлеуіміз керек. Ол үшін сіздердің счеттарыңызда ақша болу керек. Ақша жоқ болса, онда толтыру керек. Міне бізде пополнить деген батырма тұр, соны басу арқылы толтырамыз. Дәл қазір менде міне кошелокта 2224 теңге бар. Маған 3325 теңге керек. Шамамен 1200 теңгедей маған әлі толтыру керек. Сондықтан мен пополнить батырмасын басамын. Осындай жаңа бетке көшеді. Төмен қарай түсеміз. Бұл жерде мінекей тұр. Мына жерге біз жаңағы 1200 теңге деп теріп аламыз. Так, 1200 деп тереміз. Сосын сформировать счет на оплату дегенді басамыз. Сол кезде міне төменге қарай түссек, осылай статус выставлен деп көрсетіліп тұрады. 1200 теңге. Енді ары қарай оплатить онлайн дегенді басамыз. Кейін ары қарай перейти к оплате дегенді басамыз. Басып, мына жерге номер картасын барлығын тіркеп шығамыз. Енді менде бұрын тіркелген, сондықтан осы жерге тіркеймін. Ары қарай мында біз номер тіркейтін боламыз. Мінекей мына бірінші қатарға картаның номерін тіркейсіздер, картаның жарамдылық мерзімін тіркейсіздер және картаның артында тұратын 3 цифрды тіркеп, онда аты жөндеріңізді жазасыздар картаның. Картада қалай жазылып тұр, дәл солай жазып, міне. Ары қарай сохранить десеңіздер, жаңағы менікі сияқты бірден өзі шығып тұратын болады келесіде. Дәл қазір мен ары қарай продолжить батырмасын басамын. Ары қарай осы жерде маған SMS келеді, жаңағы картаңыз қай номерге тіркелген, сол бойынша SMS келеді, сол SMS-ті осы жерге тіркейміз, SMS кодты. Мына жерге жазамыз. Бұл да ары қарай осы подтвердить батырмасын бассақ.
Так, бізде лимиттен асып кетіп отыр. Сондықтан басынан жасауға тура келеді. Басқа карта тіркейтін боламын. Тура жаңағыдай. Ол үшін басынан жасаймыз. 1200 теңге деп. Сформировать счет на оплату. Оплатить онлайн. Көпті басамыз, көп. Ары қарай картаны тіркейтін боламыз. Жаңа біріншісін тіркедім, енді екіншісін тіркеп көремін. Біреу Каспийдікі, біреу Народныйдікі. Так, мына жерге кодты тіркейтін боламыз. Артындағы қалған бәрі бізде дайын тұр. Көрейік. Продолжить батырмасын басамын. Так, SMS келу керек екен. SMS келді. SMS-тегі кодты теріп, осы жерге жазамыз, ары қарай отправить батырмасын басамыз. Так, нет, спасибо дей саламыз. Міне көріп тұрғанымыздай 3424 теңге біздің счетымызда тұр. Енді жаңағы заказды қабылдайтын боламыз. Ол үшін қайтадан заказ, новый заказға кіреміз. Сосын ары қарай міне. Мына системный номер заказға кіреміз, ары қарай. Мінекей бізде заказға қажетті ақша бізде жеткілікті счетымызда. Енді ары қарай төмен қарай түсеміз. Төмен қарай түсіп, мына жерде подтвердить батырмасын басуымыз керек. Подтвердить деймін. Так, басқа. Подтвердить. Да, подтвердить десем. Осылай маған заказ қабылданды. Енді оны біз мына жақтан көруіміз болады. Мои заказы бөліміне басатын болсақ, мына жерде бізде мінекей тұр. Обогреватель подтвержден деп тұр, статус заказа. Енді алдағы уақытта бізге договор жібереді на согласование. Оны толыққанды көрсететін боламын. Ол үшін сіздер төмендегі подписаться батырмасын басып, түсінбеген сұрақтарыңыз болса, осы комментарийға жазсаңыздар, мен сіздерге міндетті түрде комментарийде жауап беретін боламын. Толыққанды қалай жасап жатырмын, қандай товарлар салып жатырмын, алдағы уақытта товарлардың да сіздерге барлық тізімін, қанша теңгемен екенін де мен көрсетіп қоятын боламын. Астына сілтеме қойып, сұрақтарыңыз болса, міндетті түрде төменге комментарийға жазсаңыздар болады. Және осы каналды қолдап, алдағы уақытта тағы да видеоларды көргілеріңіз келетін болса, осы сияқты. Онда подписаться батырмасын басып, қоңыраушаны басып қойыңыздар. Каналға қолдау білдіріңіздер.